Армыстар Атырау арнасының көрермендері, тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы және мен Жанер Қалиолла. Бүгін біздің студиямызда қонақта жас әнші Есмұрат Маратов. Студияға қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй өте керемет. Жақсы, көңіл күй. Көп рахмет шақырғандарыңызға, көп. Тамаша. Сізді бүгін біз жас әнші ретінде танимыз. Тіпті өзіңіздің авторлық әндеріңіз де бар екен. Ол туралы сөйлеспесем бұрын сіздің негізгі мамандығыңыз кім? Негізгі мамандығым Халид Есмұрат атындағы Атырау университетінің 3-ші курс студентімін, экономика және құқық факультетінің экономика және мемлекеттік басқару мамандығының 3-ші курс студентімін. Қазіргі таңда 3-ші курсымызды бітірдік жайлап. Енді келесі жылы 4-ші курс, бұйырса, келесі жылы бітіреміз. Өнер саласында жүрсіз, мамандықты өзіңіз таңдадыңыз ба? Мамандықты өзім таңдадым деп айтқанда, мен бұрын юрист, типа, документация сонда жаңа қызықтым бұрын. Әкемнің қасында жүріп. Бұрын дегенде осыдан қанша жыл бұрын? Қалай айтайын, так. Мен 9-шы класс оқып отырмын примерно. 9-10. Сол уақытта әкем бірге сонда жүретін болдым. Бірге алып жүретін болдым. Мен сол жерде жүретін болдым. Әкем бірге жүр. Жұмыс процесі сізге ұнайтын болды. Ұнайтын болды бұрын. Сол кезде ана ақ костюм жалбар мен документ жазып қағаз шығаратын сондай қызығатын болдым бұрын. Офисте отырғанда ұнататын болдыңыз. Юрист кетсем, папа айттым. Жақсы. ПСФК колледжін түсейін деп жаттым негізі. Бірақ 11-ді бітіріп, бұраталаға түсті дегесін, 11-ді бітірдім де. Атырау университетінде экономика және мемлекеттік басқару мамандығы 1-ші курсына түстім. Сосын енді мамандық жаңа кетін болсақ, қоғамдық жұмыс 1-ші курста белсенді болдық. Әртүрлі шараларда ректор бар, солардың көздерінен түсіп, Атырау университеті қашанда қолдайды, жастарды қолдайды, не істесек те давай да жігіттер басында балдар жігіт деп. Сосын әртүрлі шараларда жүрдік, сол кезде апайлардың көздерінен түсіп, апайлармен қарым қатынасым өте жақсы деп айта аламын. Қай қайсымен де сабаққа үлгеріп жүрдіңіз ба өнермен қатар? Үлгеріп жүрдім деп айта аламын. Енді летник дегеннен аулақ болдым, ондай қалған жоқпын. Сабақ бәрін бірге алып жүруге тырыстым. Активист болдық, әртүрлі шараларда қатыстық. 1-ші курсым, 2-ші курсым солай өтті. Енді 3-ші курста, 2-ші курста карантин сонда басталып кетті. Тып-таныш болдым. Сіздің отбасыңызда өнерге жақын жандар бар секілді? Иә, өнерге жақын жандар бар. Әкем де өнерлі, анам да өнерлі. Қандай өнерлері бар ол кісілердің? Менің әкем өлеңді айтады, көркем сөз де оқиды кезінде. Мен де жас кезінде Индер ауданында сондай көркем сөз жарыстарына қатысып, солай енді өнерден алыс емес деп айта аламын. Енді анам да кезінде өлең айтқан, өлең бізге үйреткен, осылай айтқан, былай деп. Енді қатты ол кісіде білім ондай қатты жоқ, бірақ та енді сол кісілердің дары деп айта аламын. Нағашы атам да, нағашы әжем де, менің атам да, папамның мамасы, папасы бәрі де өнерлі деп айта аламын. Қап қазір қарап отқан бар, сәлем деп айта аламын атам үшін. Ал қарындастарыңыз ше, одан кейін бауырларыңыз бар шығар басқа да? Менің ағам бар, Ақжол атты ағам бар. Ол кісі өнерге жақын, авторлық әндері бар, бір талай клип түсіріп келді Алматыға барып. Не дейді, бәрі өлең айтады. Апам, екі апам, үш қарындасым, бір ағам бар мен. Қарындастарым үлкені көркем сөзге жақын деген сияқты, одан кішісі өлеңге жақын деген сияқты. Өнерлі отбасы екен. Өнерлі отбасы, деп айта аламын. Тамаша. Сізге гитарада орындауды, гитара тартуды кім үйретті өз? Гитара тартуды мен әкем гитара қатты тартпағымен, бірақ енді ойнап біледі, аккордтарын біледі. Енді мен де өзімде бір өлең айтқасын, енді бір инструментті игеру керек деген менде мақсат болды. Қалай өлең айтамын, бір инструментті тарта алмасам деген сияқты. Сосын менде ниет пайда болды, гитара алып алдым. Оны бір жылда үйрендім. Өзіңіз үйрендіңіз? Өзім үйрендім, ешқандай мұғалімдім жоқ. Енді әлеуметтік желіден, интернет желісінен қарап
Үйтіп, бүйтіп, сұлықпен келіп. Енді бір жылда үйрендім. Бір жыл бірден шығып кеткен жоқпын гитармен. Өлең айтамын, осылай осылай деген сияқты. Бір жылдай оны үйреніп, оны сосын мен бірінші курсқа түскенде ортам сондай болды. Бізде АТВ деген бірінші курста группамыз болды, өзіміздің бенд. Университеттерде. Не ондай тақырыпта ондай ат қойдыңыз? АТВ деп өзім түсінген жоқпын, неге қойдыңыз? Сосын университетте әртүрлі шараларда төбемізді көрсетіп жүрдік. Бірақ енді карантин болғасын уже бәрі азырап кетті, шашылып қалдық. Сол сияқты. Бірақ енді сол кезде қасымда 3-4 бала спокойно гитара тартатын болды. Орта әсерді деп ойлаймын. Енді бір жерін білмей отырсам, ол былай ғой деп айтып жібереді. Бір жерін ол былай ғой дейді. Орта мәселе өзімді сосын адамда ниет болса, қалағанның бәрі болады деп айта аламын. Гитарды сөйтіп, екі жылдай болды жайлап шығып жүргеніме. Тойларға шығып жүріп, әртүрлі сахналарға шығып жүріп гитармен. Аллаға шүкір, жақсы бәрі. Гитарадан басқа да аспаптарды үйренуге қалай қарайсыз? Гитарадан басқа да мен домбыралы болдым. Домбыралы болып осыны үйрендім деген сияқты. Бірақ енді ол әркімнің өзінің уақыты болады екен. Мен гитара үйреніп алып бірден домбыраға кірісіп кеттім. Ол кезде гитарамда қатты бір ондай қатты тартып кеткен жоқпын да, бірден екеуі ауырып кетті. Сосын гитарды дұрыстап үйреніп алдым да, домбыра енді қалқпайды. Домбыра бір уақытта өйтіп, домбыраны өзім уақыты келеді, домбыра. Домбыраны бір қатты тартамын деп айта алмаймын да, бірақ енді өзім үшін шертіп қоятыныңыз бар, иә? Былай былай болады. Өлеңдерді айтып отырып домбыраны келтіре аламын. Енді әртүрлі аспаптар үйренгім келеді. Енді скрипка үйренгім келіп жүр. Мәссаған. Скрипка. Қашан үйренесің? Оны алған жоқпын да. Ниет бар, енді жоспар бар скрипка үйренуге. Скрипканы үйрену үшін арнайы курсқа қатысу керек шығар. Қатысу керек шығар енді. Көреміз, Алла қаласа бұйырса, бірақ ниет сондай. Скрипкаға көңілім ауып жүр. Ең алғаш сахнаға шыққан сәтіңіз бұл сіздің мектеп жасыңызда екен, иә? Аха. Ұстазыңыз кім болды? Қандай ән орындадыңыз? Ол кезде нешедесіз? Мектеп жасында бізде Индер ауданы Есбол селосында Кулагинский школа деген болды. Сол кезде сол уақытта нөлевой мен 4-ші класты сол уақыт сол мектепте оқыдым. Сол кезде Мейрамгүл деген апайым болды мен. Осы өлең айтады, осы бала өлең айтады деген сияқты шығып жүр, білмеймін. Ең бірінші сахнаға шықтым. Ол кезде құттаймыз, кішкентаймыз. Кішкентай баламызға қарамай атамекендегі өлеңіме шықтым. Атамекендегі өлеңіме шықтым. Ең ауыр әнді таңдапсыз ғой. Ең ауыр әнді білмеймін, бірақ сол кезде неге соны. Бірақ сол атамекенді айтып шығып, өте керемет болды сол кезде. Школда, мектеп кезінде сол Мейрамгүл апай маған үйретті. Өлең айтасың, осында өлең айт деген сияқты. Әртүрлі өлеңдер айттық 4-ші класта. Сосын уже біз 2012 жылы ауылдан қалаға көшіп кеттік. Сол кезде Хавит Мүсірепов атындағы нөмір 5-ші орта мектептің 4-ші класстан бастап 11-ші класын сол оқу орнында оқыдым. Ол кезде де ән айтқан шығарсыз? Ол кезде де ән айттым, Қанат деген ағайым болды. Ең бірінші бастап. Осы бала музыка сабағы болатын болды 5-ші класта. Сол апайым байқап қалды. Қанат ағайды шақырды, осы бала бірден айтқызыңдар, концертке шығарыңдар. Дауысыңыз жақсы болып ерекшеленген ғой онда оқушылардың арасында. Енді класста өлең айтатын жалғыз мен болған сияқты. А жоқ, Ағырке деген қыз болды. Екеуміз өлең айтатын болдық. Неге дуэт болмадыңыздар? Ол кезде дуэт дейтін жоқ қой. Сосын құттықтай бесінші кассын. Сол кезде сосын Қанат ағай маған бірталай зат үйретті енді. Ортада тұр деген сияқты микрофон дауыста бірталай зат үйретті маған Қанат ағайым. Сол 11-ші класқа дейін сол шаңын шығардық, 5-ші орта мектептің сахнасын шаңын шығарды айта аламын. Көбінесе қандай әндер орындайтын едіңіз мектеп кезінде? Көбінесе патриоттық әндер орындаймын. Көбінесе. Мен өзім ондай қатты бір тез ырғақтан келген жоқпын да, лирикаға жақын. Сосын патриоттық әндерді орындағанды ұнатамын. Өзім табиғатым соған келіп, патриоттық әндер көбінесе сондай қазақи әндер. Қандай байқауларға қатыстыңыз енді? Сахнада жүріп ән шырқағаннан кейін міндетті түрде бір байқауға қатысқан шығарсыз. Мен республикалық емес, қалалық бір байқауға қатыстым. Одан дым жүлдеп алған жоқ, просто қатысып кетіп қалдым. Ренжіген жоқсыз ба? Неге жүлде алмадым дегенде? Ол кезде бірінші рет қой енді қатысып отқан. Өзім бәрі опыт жинау керек болды ол кезде. Сосын Шәмші Қалдаяқовтың ұмытып қалдым бір. Шәмші Қалдаяқовтың құрметін өткізген бір конкурс болды.
Содан бир 8-чи астамы, соң катыштым, соң 2-чи орын алып едим, содан. Сол мектеп кезинде мен көп байқауга катышкан жокмун шундай кийин. Мектеп кезинде көп байқау болгон жок. Байқаумушса сиз отандык әндерди орындаганды унатасыз. Және орта буын өкүлдөрүнүн әндерин чыркайт экенсиз. Иә. Ол өзіңіз қалағандықтан ба, әлде сіздің танитындар, сіздің әлеуметтік желідегі тіркелушілеріңіз сұрағандықтан ба? Бұл қалай айтсам болады? Сұрағандықтан деп айта аламын, сұрағандықтан. Или өзімнің көңілім алып тұра ма? Ескі әндер мен қазіргі әндерді бірге айтуға тырысамын. Тойларда да ескі әндер өте жағымды. Шамшы Қалдаяқов ағамыздың, атамыздың әндері өте керемет. Бәрін бір бағытта ұстауға тырысам, бірге алып жүруге. Бізге ән шырқап беруге қалай қарайсыз? Әрине, болады. Кімнің әнін орындаймыз? Нұрлан Өнербаев ағамның «Анашым» атты әнін сіздерге шын жүректен қалауыңыздар. Әрине. «Анашым» қарауытқан бар, сізге арнап, ал кетті. Шет жүрсем сағынарым, шабықсам шағынарым. Анашым бір өзіңсің табынарым. Анашым шалқып күлсең, алдымда ұзақ жүрсең. Жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Бәрекелді. Жүректе тебірентер ән ғой бұл. Әрине. Осы орайда сұрағым келеді, сіздің анаңыз қандай жан? Менің анам әрбір адам баласына өзінің анасына жетер қамқоршы адам жоқ. Әкесіме анасына жетер қамқоршы адам жоқ. Қандай қиындықта қалсаң да соң түбіне келіп тірелгенде әкең мен анаң қалатын, сен қасыңда поддержкасын беріп. Соны түсіндім өмірден. Мен анам өте жақсы адам, басқа не еді, өте жақсы адам. Аман жүрсің, ауырмасың. Мен әкем де өте жақсы адам. Әкем көбіне әкемнің қасында жүремін. Анам әңгімемді айтамын, әкемнің қасында жүремін. Әкеме қиналмай ішімдегіні айта аламын. Поддержкасын беретінде сол кісі давай балам бас десе алға деп басам, или құттай не болып қалса өзімде не тұрмыс па, осы не керек деген сияқты құттардың жақтанып қаламын да. Бірақ енді әкеме ондай ренішім жоқ, осын күнге жеткізді, шүкір. Аман жүрсін ол кісілер. Сіздің студенттік шағыңызға қайтадан оралсақ, бір басыңыздан өткерген қызықты оқиғаңыз бар ма? Мен басымнан өткен қызық көп секілді ғой. Студент кезде, негізі студент әден адамның ең бір жақсы кезі студенттік кезде. Студенттік кезде ол кезде енді шулайтын адамдар ғой, жастар бәрі. Мен студенттік кезім өте керемет болды деп айта аламын. Негізі көз алдымнан өте шықты үшінші курстар. Бір, екінші, үшінші курстар. Өте қызық кездер болды. Бір микрофон алып кеткен, университет микрофон алып кетіп. Микрофон қайда алып кеттіңіз? Бір керек болды ма, или видеоға керек болды ма, сол алып кеттім де. Ол менде бір алып кеткен, университетте шара болып жатыр, оған керек болып. Микрофон таба алмайды, кім алып кеткенін білмейді. Иә. Содан? Сондай қызық болған, соны үйтіп-бүйтіп апардым ба. Мүмкін әлі апармаған шығарсыз. Апардым. Апардыңыз ғой? Иә, ондай енді қызық кездер ол есіме түспей тұр қазір. Қызық кездер болды негізі. Сабаққа кешігіп қалып өтірік айтып кеткен кездер болды. Олар енді сабаққа кешігу деген любой студенттің басынан өтеді.
саяққа кеші деген ояқта қалу бар оның арасында басқа қолың тимей қалады саяққа бір негізі бірінші рет саяқ студентте бірақ мен көбіне қоғамдық жұмыстар жүргізесің апайларым кешіріп жатады давай кіре кіре ғой деген сияқты танып жатады апайларым сен өлетін боламысың ба деген сияқты апайларыма ренішім жоқ көп көп рахмет сол кісілерге қолдап әйтеуір қолпаштап жүрді сіз демек студенттік үйде тұрмағансыз мен иә 2012 жылы көшіп келдік содан осы күнге дейін Атырау облысында тұрып жатырмыз студенттік негізі өзім сезінгім келеді студенттік өмірді студенттік өмірдің сезіну үшін студенттік жатақханада тұру керек енді көбі жатақхана не жақсы деген бірақ енді үйдің де қадірін үйде де болған жақсы болар деп ойлаймын бірақ енді өз өзіңмен боласың студенттік үйде тұратын достарыңыздың басына қызықты оқиғалар бар шығар осындай болып жатады деп қарап бір ойланасыз ба неге мен тұрмадым келесі жылы тұрып көрсем бе екен деген оған енді бірде бар бірде жоқ қой енді студенттік өмір тұруға болатын еді студенттік студент екенін сезініп жатақхана күшті өте әдемі жатақханада оған керемет естеліктер болады ол кезде бірінші курста бәрі супер бәрі бір жерде жиналады да сондай болады бірақ енді сезінгім келеді студенттік жатақхананың өмірін бірақ енді қалада үйіміз болғасын көп не істемейміз оған қарай негізі группаластар былай бөлінеді ғой жатақханада тұратындар бір бөлек жүреді де қаладан келетіндер бір бөлек жүреді сізде қандай мен екеуінің ортасында демек екі жақпен де араласасыз екі жақпен жақсы араласамын мен адаммен жақсы көңіл күйде жақсы араласқым келеді анда менде ондай жоқ типа мен ондай адам болған араласпаймын ондай жоқ көргенде бір амандасқанда шат шадыман күшті көңіл күйде амандасып адамдармен сыйласып жүргенді өзім ұнатамын адамдармен танысқан кезде қандай қасиетін бағалайсыз қандай қасиетін бағалайсыз мен адамның несіне мән бересіз танысқанда сөйлеген сөзіне көп өтірік айтса оның өтірік айтып тұрғанын қайдан білесіз кейбір моменттер мен көрініп қалады өтірік мен былай айта алмаймын ананы деп бірақ енді достарымдан қазіргі таңда ондай достарым жоқ сияқты болмай ақ қойсын да бір сатып кететін адамдар да болады ғой өтірік айтып бір сатып кетіп деген сияқты ондай достарым жоқ студенттік өмір демекші сіз студенттер альянсында барсыз иә белсенділер тобында қалай келдіңіз так осыдан бірнеше жыл бұрын елбасы нұрсұлтан назарбаевшыұлы өзінің тапсырмасымен қазақстан студенттер альянс деген ұйым ашқан тікелей тапсырмасымен сол кезде өзі біз болған жоқпыз ғой енді бірақ енді сол жылы мен бірінші курс болып түскенде студенттік басқару деген ұйым болды университетте сәбитов әділет біздің төрағамыз лидеріміз бауырым сол кезде сол ұйымдастырған шарада бірге жүретін едік әрине өлең айту жағынан сахнада жүру жағынан бірге жүреміз бірге ұйықтамайтын күндеріміз болды университетте қонып қалатын университетте екі үште шығатын күндеріміз болды іздемей ма үйдегілер қайда жүрсің деп түсіндіріп айтқым келеді үйдегілерге мен үйдегілер андай шығып баратқанда үйден шығып баратқанда андай не то немен настроениемен қарап қалса маған мен түсіндіріп кеткім келді осылай жүрмін жаман нәрсе істеп жүрген жоқпын деген сияқты осылай осындай болды нөмірін тастап кетемін осыған сол телефоныма айтсы маған үйдегілер давай давай бас деп шығарып жіберсе мен көңіл күйім өте керемет болып шығып кетемін мен бәрін түсіндіріп жүргенді жақсы көремін өзім әкем мен анам қанша дегенмен уайымдайды ғой енді ата анам болсын енді бағанағы альянсқа келетін болсақ сол кезде жүрдік бірінші курстың бірінші семестрі бірінші семестрі кішкене жай болып қалды да екінші семестрде екі үш ай күшті жұмыс жасадық сол кезде байқады ғой деймін екі үш ай қандай күшті жұмыстар атқардыңыздар так университеттің ішінде бізде алты факультет бар сол бастарын қосып күшті форумдар болды өте керемет адамдармен араласып сол кезде мен көп адаммен араластым сол кезде көп адаммен таныстым деп айта аламын сосын наурыз айында каратем басталып кетті каратем басталып кетті содан кейін альянсты сол карантин уақытында тапсырды ау деймін бізге оның төрағасы болып сол біздің сәбитов әділет маратұлы
лидерimiz сол тағайындалды. Одан бер 2 жыл өтіп кетті. Одан бер 2 жыл біз альянс деген мен түсіндіріп айтып кетейін. Әртүрлі оқу орнынан, әртүрлі оқу орнынан жиналған студенттер. Мысалға, тек ол жерде Атырау университетіміз, ол жерде Мед колледж бар, IG, тағы не айталам, PSVK. Әртүрлі Атырауда қандай оқу орны, сол жерден студенттер жиналды. Атырау студенті альянсы аталу үшін де, оның ішінде тек Атырау университеті емес, бүткіл Атырау жиналу керек деп ойлаймын. Сондай болды деп айта аламын. Оның жұмысы, Атырау университетінің жұмысы, Атыраудағы барлық оқу орындарын бір-бірімен араластыру, бір-бірімен таныстыру. Мысалы, Атырау облысында 30 мыңға жуық студент бар ғой. Соның барлығын басын қосу. Негізгі жұмысы соларды қоғамдырмызға тәрбиелеу, әртүрлі орта тәрбиелеу. Бізде өзіміздің орта тим деген неміз бар, өзіміздің бөлек ашқан орта тим. Ол жерде мен бауырларым бар, ұстамайтын қиын сәтте поддержкасын беретін. Ол жерде әрбір мысалы дебаттың үздігі бар, ол жерде қалай айтсам болады, әр өз саласының маманы ол жерде жүргендер. Енді менен бір-екі жас кіші, менен бір-екі жас құтты кішіні үлкен кіші адамдар, бірақ енді бір бірімізге поддержкамызды аямаймыз, тек бір қолдау көрсетеміз. Тек мысалы біреу конкурс қатысып жатса, соған барып бәріміз қолдау көрсетеміз, бір бірден қатысса, соған барып бәріміз қолдау көрсетеміз. Сондай керемет ұйым Астара студенттер альянсы деген. Түсінікті. Ал біз тек бір жыл бұрын Түркістан облысына бардық. Слет болады. Слет дегеніміз бас қосу. Барлық студенттер альянсы бас қосады сол жерде. Түркістан облысына бардық. Өте керемет болды ол жерде. Біздің президентіміз студенттер альянсының Стықбаев Ілияс Нұрболұлы бар. Өте керемет жан. Ол сенің жасы бір 5 жасқа үлкен болса да бауыр ретінде араласады да. Демек жас ерекшеліктері сіздерде байқалмайды екен ғой? Байқалмайды. Бәріңіз бір жастағы адамдар сияқты араласасыз. Көңіліміз күшті, бәрі күшті болады. Осыдан қашан так мен март айында ма екен неге бардым, Астанаға бардық. Неліктен? Ол жерде бас қосу болды, тұрыс слет болды. Жылына бір екі рет сондай болады Атырау студенттерінің. Құрылтай болып тұрады екен ғой былайша айтқанда. Иә, құрылтай болғанда ол жерде қалай айтсам болады, көптен көрмеген адамдар бір бірін күшті болады да, мына жерде үш күн сондай слет болады. Бұл жерде тек барып көріп қайтпай бір нәрсе ақылдасатын шығарсыз. Бір нәрсе, ол өзінің программасы бар, өзінің. Ол бірінші күн мынандай болады, бірінші күн, екінші күн мынандай, үшінші күн мынандай. Сол екінші күні Асхат Аймағамбетовпен кездесу болды, білім және ғылым министрі сол кезде. Сол кезде айтайын, барлық Қазақстанда жиналған жастар сол жерде бас қосты. Әр саланың үздіктері, студенттердің үздіктері сол жерде бас қосты деп айта аламын. Өте керемет уақыттар. Бұйырса осы альянсты тапсырайын деп жатырмыз осы айда. Бұйырса белгілі бір орта шоу деген қазір не болып жатыр, белсенділер тобы. Орта шоу деген жоба, әр оқу орны жарысып жатыр. Кім жеңеді, сол Атырау студенттерінің бір кетеді. Түсінікті. Сіз қоғамдық жұмыстарға көп қатысасыз, белсендісіз. Иә. Енді сұрақ, қоғамдық өмір сізге не сыйлайды? Не сыйлайды? Так, маған үлкен таныстықтар. Жақсы адамдармен араласасың қоғамдық жұмыста. Пайдасы жүргенше, күні түні көшеде жүргенше лучше қоғамдық жұмыста жүріп, көптеген адамдармен араласып, ол жердегі атмосфераны сезініп, өзің қалай айтсам болады, өзің деңгейіңді білесің ол жерде. Тағы не айтсам болады бұл жерде? Алдағы сіз құратын жоспарыңызға осы қоғамдық жұмыстың бір берер пайдасы бар ма сіз үшін? Берер пайдасы, мен қоғамдық жұмысты алып жүргім келеді, өзімнің жеке өмірімді алып жүргім келеді. Белгілі бір пайдасы болып жатыр, болды или болады да алдағы уақытта. Сіз еліңіздің гүлденуі үшін не істей аласыз? Ол сұрақ қиындалатын сияқты. Еліміздің гүлденуі үшін қандай үлес қосар едіңіз? Қалай айтсам болады бұл жерде, гүлденуі үшін
Мүмкін мәдениет саласына үлес қосатын шығарсыз. Біз енді сол мәдениет саласы қоғамдық жұмыспен айналысып жатырмыз қазіргі уақытта. Сол жағынан деп айта аламын. Атырау облысы бойынша. Қаншалықты өтірік айтасыз? Мен көтірікті бір амал өтірік деген болады ғой. Керек кезде айту керек болады. Сондай да болмаса енді көп өтірік айтпаймын. Сондай өтірік айтқан кезіңізден бір оқиғаны еске түсіріңізші. Ұмытып қалдым. Ситуациядан шығу керек болып өтірік айтып, бірақ ол пайдалы өтірік болып, оған ешкім ренжімейді. Кейде болады, бір концерт бірдеңе шара кешігіп кетесің, мына жерде кетін, мына жерде кетін, қай жерсің сен, мына жерде кетін деген сияқты амал өтіріктер болады сонда енді. Керек кезде айтылатын. Үйден шығып жатқанда енді. Үйден шығатын дейді ол да қиын ғой. Келіп қалдым дейді. Сондай болады мен. Демек ар жақта ашуландырмау үшін сіз солай айтасыз. Иә, сөйтіп айтамын. Айтамын. Сіздің шығармашылығыңызға оралсақ, алғашқы әніңіз кімге арналған? Қай уақытта шықты? Бұл алғашқы ән. Маған көп сұрайды соны. Алғашқы ән кімге арналған деген сияқты маған. Бірақ мен оны ешкімге арнаған жоқпын. Мен оқиғасын айтып берейін. Мен ұйықтайын деп жатырғанда Садыреддин бауырымның бір подкасты ба сондай бірдеңе шығады. Соны тыңдаймын. Ол мысалы Алия деген хит болды сол уақытта. Сол Алияны қалай шығарғанын айтты да сол жерде. Сосын мен ойландым. Ол соны өзі шығарған екен да сөзін бәрін. Сосын мен ойладым сонда мен кіммін сонда. Бәріміз бір адамбыз ғой деген сияқты. Ол да өлең шығарып жатыр, мен неге шығармаймын деген. Мен бәріміз бір адамбыз, ол неге шығарды? Мен неге тоқтап қалдым деген. Ол кезде еш авторлық ән деген менде ой болған жоқ. Ондай шығарам ау деген ой деп болмапты менде. Сол күні таңертең кірсем деген сияқты. Таңертең тұрдым да, гитараны қолыма алып, аккордтарын бірден қарап отырдым, бірден қарап отырдым. Екі сағаттай отырдым сол жерде. Есікті жауып, ешкімді кіргізбей отырмын. Тыныштықта жұмыссыз. Сөйтіп алғашқы төрт жолын сөзін өзім жаздым. Енді ары қарай мен нем жеткен жоқ, ақындығым жетпеді. Содан кейін бауырларыма шықтым, ақын бауырларыма. Ерғанат деген бауырым бар, Тілекқабыл төлеген, өзім есболауымның бауырым, туған бауырым. Сол жерде Ерғанатқа жаздырдым. Чөтіп біртүрлі сосын. Анағандағы бүйтіп біртүрлі. Студия кіріп кетті. Өздеріне айттыңыз ба, шығарып берген әндер біртүрлі маған келмейді дегендей. Ренжімей ма? Мен айта алмаймын дедім, бірақ өзі айтады да қарашы енді осы қалай болады деген сияқты. Мен айтамын. Сіздің ішкі толқынысыңызды олар жеткізе алмай жатыр, бір сөзбен айтқанда. Деп айтуға болады. Сол студия кіріп кеттік, бір күндей сол жарты күн студия өтіп кеттік. Бірдеңе шығардық әйтеп, қайырмасын бәрін жазып, сол жерде бәрін жазып, Сыр сезім деген ән шықты менде. Тілекқабыл бауырым көмектесті сөзін жазуға, бір әні өзімдікі. Оған дейін бір Нұрлан Әділ деген бауырымның әніне, сөзіне ән жазып берген болатын. Сол жерден басталды бәрі. Сол жерден басталды композитор деген. Енді ондай қатты композитор емес енді, бірақ шама келсе жазуға тырысамын. Бірақ енді Сыр сезімдегі ән шыққаннан кейін ол жеке ән қалай авторлық ән деген бар да менде деген сияқты сондай жерден болды. Сосын бұрын осыдан бір жыл бұрын сәуір айында Ермұхамед деген бауырым маған жазды. Бауырым осында әндер бар қарайсың ба деп. Мен да жібер қараймын. Сонда ойлап жүрдім, бір орысша ән жазып бару керек еді деген. Орысша ән ешкім ойлаған жоқ кезінде. Орыс тілін ішке алып қалдым. Енді қазір орысша бір кез келген адаммен сөйлесе аламын өзімнің нем бойынша. Сосын давай жүріп қараймын, орыс тілі жазып маған жібереді. Мен келіп тұр, что-то күшті екен деген сияқты. Оны алып алдым да, бір жыл ұстап жүрдім. Шыққан жоқ, реті келмеді ма или сол. Жақын арада осы Аромат деген шықты. Неліктен Аромат? Оны соны неге кімге айттың дейді де маған. Мен айтам, ол келіп тұр солай енді белгілі бір ешкімді бір ұстауға, осы кісіге арнайын. Демек кейіпкер жоқ ол өлең? Иә, муза кім дейді оған. Менде муза жоқ ондай. Айтпай қояйын, музам жоқ. Ароматта екі авторлық әнім бар пока что. Бірақ енді қазір ән жазғым келеді, бірақ енді сөзін бәрін өзім жазғым. Әнін сөзін өзім жазғым. Ойлап жүрмін солай істеймін деп. Алдағы уақытта тағы да ән шығарып, альбом шығару жоспарда бар шығар. Қай уақытта жүзеге асады деп өзіңіздің ішкі сезіміңіз? Ән шығару енді алдағы уақытта бір жақын арада деп айта алмаймын.
альбомға бізге ертелеу кішкене. Ән шығатын болар енді, бірақ жақын арада емес. Мхм. Альбом ойланған. Сіз айтып қалдыңыз ғой, бағана Есполдағы менің ескі досым деп. Мхм. Сіз ауылдағы достарыңызбен әлі күнге дейін араласасыз ба? Балалық шақтағы достарыңыз қасыңызда әлі жүр ме? Оны былай дейін, мен 4-1-4 жаз оқығанда ауылда мен достарым болды, көршім тұратын болды, жарлас көршім болды. Бірге жүретін болдық, сол 4-ші класта көшіп кеттік. Уже ол жерде болған орта, былай енді интернет желісімен араласатын болдық. Ауылда да интернет желісімен араласам, көргенде сәлемімізді, хал жағдай сұрасамыз. Атырауға келгенде 5-ші класта, 11-ші класқа дейін мен школда оқыдым ғой, 5-ші школда. Сол жерде уже басқа орта. Бөлек уже көп қалаң балалары, кішкене істеп қалған, үйтіп қалған. Бірақ енді үйтіп бүйтіп 7-8 жасқа қарай дұрыстап араластым да, өзім тұйық болдым мен мектеп кезінде. Қызға сөйлей алмайтын болдым. 1-ші сыныптан бастап сондай болдыңыз? Сондай болған болдым. Өзіме сол 5-6 жастарда сезілді сондай. Енді біреудің мінезін қатты қабылдап қалатын сондай болдым. Кішкентай кезім 5-ші жастарда енді өсе келе енді ондай уже сынды қабылдап білем. Сын айта ма, қабылдаймын, результат шығару керек. Бірақ енді негатив айтады, негізі не істеп жүрсің, не керек мынау деген сияқты, ондай өтпейді маған уже қазір. Әртүрлі орта қалып, 5-ші жасым, 11-ші жасым, сол ортамен школымды бітірдім. Университетке келгенде тоже басқа орта. Уже жан жақтан, Атыраудан түкпір-түкпірінен келген адамдар. Тағы басқа орта, онымен араласып кету керек. Уже қалай айтсам болады, бәрінің керемет бауырлар таптым, класстарым бар, ақсарласатын, студенттік кездегі бауырларым бар, өте керемет күшті уақыттар. Сын айтатындарды қалай қабылдайсыз? Сынды өзіңіз қабылдай аласыз ба жалпы? Сынды қабылдадым, школ кезінде қабылдадым. Қандай оқиға болды ол сынды айтудан? Школ кезінде қандай болды. Бір оқиғадан шыққан сын болып тұр ғой бұл? Иә, оқиғадан шыққан сын. Бұл не, жаңа жыл болады. Кішкентай бастауыш сыныптан жаңа жылы. Енді көңілді ән ғой. Мен андай көп андай биге неге жоқтым да, андай бір орында тұрып айтатын адамым да, сол кезде, именно сол кезде, 8 оқыдым ба, 7 оқыдым ба, сондай. Сол кезде айтатын. Өлеңді бір орында тұрып айтып тұрмын ғой. Содан жақтан бір апай шығады да айтады. Сен не істеп тұрсың бір орында тұрып? Мен жайлап қашып батыр едім. Көрдің бір бірден сөйлейтін тұрған жайлап шығып қашып қалды, ұстап алды. Сен не өйтіп, это же праздник, ана орыс шапай кішкене. Көңіл көтермейсің бе? Көңіл көтеріп, мына шыршын айналсыншы деген сияқты әңгімеді. Анадан уже бір түрлі болып қалдым, мен қалай болады екен деген сияқты. Өзің тұйықсыз. Иә, өзім тұйық адам, көп сөзге жоқ. Сол кезде уже келесің тағы жаңа жыл болатын болды сол кезде. Бір күнде 2-3 күндеп болатын болды үлкен класқа дейін. Келесі жаңа жылда уже результат шығады. Елкіні айналасыз, көңілді күшті айтып едім, сол кезде апайыма рахмет. Тартыншақтық болмайды қазір, мысалы любой жерде өзімді көрсете аламын. Әлеуметтік желіде сіз белсендісіз, тіпті кавер салған сайын оқырмандарыңыз астына пікір жазып жатады. Сол пікірге сіз өзіңіз жауап береді екенсіз. Кейін бәсіңіз биіктеп, танымал болып кеткен кезде қарапайымдылықты ұмытып кетпейсіз бе? Жоқ, негізі адам баласы биікке шыққан сайын өзіңді көтерген, саған кезінде поддержка берген адамдарды ұмытпау керек деп ойлаймын. Кезінде бірталай адам көмектеседі ғой деп, баса бер алға қарай анама деген сияқты. Ол кезде адамдар ұмытпаймын. Ал енді инстаграм желісіне келетін болсақ, әлеуметтік желіге келетін болсақ, енді ол жерде қалай айтсам болады, видео мысалы кавер саламын ғой, мен гитарамен кавер саламын, оның өзі түсірудің өзі 1 сағат алады да. По идее ол негізі 1 минут саламын. Ар жағында 1 сағатты жұмыс жатыр. Демек 1 минуттық видеоны, әнді орындау үшін сіз 1 сағат уақытыңыз құртасыз? 1 сағат уақытым кетеді соған. Ескілтеп аламын, үйдегі мынау не істеп жүр, өзім өзім бытысып жатамын ана жақты. Жалғыз өзім ғой, камераны қоясың, өйтіп қоясың, 1 сағатта кетіп қалады соған. Оны отырып монтаждап 1 минуттық видео шығады. Енді жауап беруге келетін болсақ, ондай әлі звездаңды айта алмаймын. Шүкір жайлап келе жатырмын, бәріне жауап беруге тырысамын, ештеңе қалдырғым келмейді. Бір типі оқып
Şıkıp etkin bilmeyip dostlarımdan. Ayda tursun. Ya kötürüp gittim. Zor zaman. Ben sektim de. Sizin ığımınızdağı karapayınlık. Karapayınlık. Sol, bana aytkan mayca. Sağın kezinde paddeşke ımpıtpa gürk. Karapayınlık deyin. Demek, kanday kide bolsan da sen sol burungu kalpındı ımpıtpa gürk. Burungu kalpındı ımpıtpa gürk de olayım. Tez ökbelip kalasız ba, Esmurat? Men rinje almayım adamı. Men rinjip durma sorayım, men niye rinjip atsız? Man ne biratın, men öngme etu degen sıyaqtı. Niye rinjip tüsün degen sıyaqtı men. Prishen sorap alım da, niye rinjip tüsün degen sıyaqtı. Sosın barıp, o aytat, sosın barıp, qaytan normal jaqsı bolıp qalım da. Bros man rinjip tursa, men unamayt man. Özüm bros, men rinjigim kelet, bırak rinje almayım. Sonday adamın da men. Öngmege, küçtü öngme et, aytkım kelet, bärime qaybasım men. Dostlarınız ben oturgan kezde sizge kanday takırıpta öngme aytkan unaydı? Dostlar mı etmiyor? Kibreler bu atacak ana kitaplar duralı etkisi. Hazır gelmiyor. Kibreler futbol. Hazır gelmiyor. İlin oldu. Niye aynalan zor sırge ilin diye? Jo ilin de ilin de. Ben ilin çok kazında. Uşu kasturalı ilin öyle diye yaptın. En büyük basın bölgesi. Niye basın bölgesi kazı ilin oturan? Jo da anlıyor. Çiğ ilin öylesin Brian'de. Kız tabi böyle kız diye yaptı Brian'de. Tövbe giyin ülünüyoruz o benimiz Allah'a sen. Al sizge kanday kızlar onayt? Ne? Kanday kızların Allah'ın tanıtın, atanamda silaytın, özüm silaytın, atanamda silaytın. Tanıtsam bak. Özüm bilim şambasın. Akanam silasa. Tüsünette. Sizden özünüzün avtorlık әніңізді сұрасақ, қалай қарайсыз? Болады. Мен авторлык әнім Сыр сезім деген әнді сіздерге. Демек, жаңағы оқиғадан шыққан ән. Сыр сезімді орындап берейін сіздерге. Әрине. Қымбатты көрермен, бүгінгі біздің эфирімізді осындай тамаша әуенмен аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар. Жүрегіме келдеймін асықтырам. Сен өзіме емдейін ғашық қыла. Жүрегімде бір сезім бар сыр сақталған. Сол сезімдер өн бойыңды тасытты ма. Жүрегімде бір сезім бар сыр сақталған. Сол сезімдер өн бойыңды тасытты ма. Дертін жүректің сезім сыр емдесін. Нұр қылайықшы махаббаттың бөлмесін. Сенсің гүлім жарық берген тағдырыма. Тәңір сені өзге ешкімге бермесін.